Шығыс Қазақстан облысындағы Серебрянск қаласының коммуналдық мәселесі шешіле бастады. Шағын шаһар бағдарламасы бойынша соңғы 3 жылда 1 миллиард теңгедей қаржы бөлінген. Биыл қалада 6 шақырымға жуық жылу құбыры ауыстырылып, қазандықтар толық жөнделді. Қазір жеке үйлерде орталық жылу жүйесіне қосылып жатыр. Олжас Керейхан сөз алады. Қыс түссе Серебрянск қаласының тұрғындарынан бұрын маза кететін жылу және су құбырларында бір қыста 70 рет апат болып, халық қыстай ыстықсыз отырған жылдарда болған. Здравствуйте. Здравствуйте. Тетя Галя. У вас тепло дома? Очень тепло. Ләзәт Сағадиева тұратын көп қабатты үй бұрын орталықтандырылған жылумен суға мүлде қосылмаған, баспана бастапқыда от жағатын жүйемен салынған. Дегенмен мемлекеттің шағын шаһарларды дамыту бағдарламасының ескі үйлерге де шапағаты тиді. Үйгі көмір отын сатып ап, көмір отынмен от жағып, пеш жағып отыратығымыз. Қазір біз центральный отоплениеға қосылғаннан кейін батареямыз қол тигізбейтін ыстық болды міне. Соңғы 3 жылда көп қабатты үйлер орталықтандырылған жылуға толық қосылды. Ал жылыту орталығында қазандықтарда 1980 жылдар салынған, жыл сайын жамап жасқала тек биыл 32 миллион теңгеге бір қазандық жөнделдігі. Дегенмен келер жылы жылу орталығы толық жаңартылмақ, жобасы да дайын тұр. Жөндеу жұмысына республикалық бюджеттен 219 миллион теңге бөлінбек. Сейчас стоит задача по программе «Нұрлы жол». Қосымша 4-ші қазандық «Нұрлы жол» бағдарламасы бойынша жаңаланады. Ол іске қосылғанда жылудың қуаты 20% артатын болады. Қаладағы 27 шақырым жылу құбырының 60% ескі, биыл 6 шақырым құбыр ауыстырылды. Нәтижесінде жылудың үнемділігі бірнеше есеге артқан. Коммуналдық мекеме 3-4 жыл бұрын тек шығынға батып келсе, бүгінде ол мәселе толық шешілді. 5 жыл бұрын бізде 20 миллиондай қарыз болған. Орталықты жаңартып, құбырларды ауыстыра бастаған соң жылуға коммерциялық нысандар, жеке үйлер де қосылды. Осылайша қаржылық табысымыз артты. Бүгінде талай жыл жиналып қалған қарыздан да толық құтылдық. Печка у меня стоит теперь, только цветочки поливать. Орталық жылу құбырына қосылған жеке үйлердің саны да артып келеді. Биыл 600 отбасына жылу берілсе, келер жылы тағы 500 үй қосылмақ. Ең негізгісі тұрғындар көмір жағып, күл шығару әлегінен құтылды. Затраты, конечно, были большие. Әр қыс сайын 6 тонна көмір және 3 текше метр ағаш алатынбыз. Мен үшін бірталай қаржылай салмақ болатын. Сондықтан биыл орталық жылуға қосылдық. Алдағы 2 жыл Серебрянск мен аудан орталығы Зырян қалаларында 39 шақырым құбыр ауыстырмақ. Ол үшін Нұрлы жол бағдарламасы бойынша республикалық бюджеттен 4 миллиард теңге бөлінбек. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, хабар 24.